жақшылық аяулы ямағат. Яшаған қарт ақай құртқасыман. Тура көк деңіздің ойында. Маңазыдай үйде ярлылық бан 30-3 елдің бойында. Таныс сыдыралар сол туылма? Дұрыс ойлайсыз, бұ Александр Сергеевич Пушкиннің балық ем балықшы деген ертегісінен үзік. Көп болмай, оны орыс тілінен ноғайтылге бізім белгілі Рима Исмаиловна Утемисова көшірген. Аңлағаныңызша бұын ол бізде қонақта, а оны ман бірге бұ шығармады редакторлау құлығын жүргізген Ася Киреева. Қош келдіңіз деймін. Рима Исмаиловна, біріншілей сізге сұрауым, айқайды үйкен құлық. Атақлы шайырдың асарын өз мүллет тілдерімізге көшіру, әлбетте әнше-мінше құлық туыл, үйкен яуаплық. Сол көшіру деген ойға қалай емне себептен келдіңіз? Біріншілей, күніңіз жақсы болсын бәлі телеқараушылар. Көшіруге неден келдім мен? Мен Мәметекей журналында, Слейтан заманда, оның редакторы, өзім оқушым, Асан Найманов маға бір кітап алып келді. Құмық тілінен көшірілген ертегі Ноғайшаға. Сондай Ноғайда да болса екен, маға соны бір иман ішінде көшіріп берсеңіз, мен оның бір программа кіргізтейгім деп сөйтті. Ол ел ярым артта болған зат. Соны мен алып үйге келдім, ем бір иман ішінде көшірдім. Көшірдім, о келіспеді құлықлар, сонан ел ярым ятты. Ем міне бұйыл өзім Ася мен растықта, екеуміз сөйлестікте, верстқасының несін әлеме тару етіп етеді. Редакторлық құлықты да біріншілей қайырлы сәт кедеп, оға тапшырып, ем екеуміз соны шығардық. Суретлерін интернеттен бізге Артур Зитляужев ярдам етті соны етпеге. А мұндан алдын мұны көшіру, аудару құлықпан кәрлеген едіңіз бе? Бар еді ме солып ондай? Аудару құлықпан менде солып үйтіп еуғы еді. Әлі мектепте сілеген заманда көп кешіліктер озғарғамыз біз. Міне бізім атақылы язушыларымызға, Абдужалиловқа, Сойын Капаевқа, Иса Капаевке міне сөйле, Иса Капаев өзінің мерекесін белгілеп тұры, на күндерде оға ғайди әлемет кешілік еткенек, 60 ясына толған заманда. Сондай кешіліктерді әзірлеген заманда адемлерге аңламылы болсын деп, етпеге керекілі болдық со көшірулерді. Орыс тілінде етсек со кешіліктерді. Ноғай тілінен орша көшіретанек. Ноғай тілінде етсек оршады ноғайша көшірмей керек болды. Сонымен амалсыздан көшіретан болып кеттік. Әсе, сұрауым саға енді, бұл сенің, мұны Рима Исмаиловна айтқандай, редакторлық кепте бірінші үйкен құлығың. Ысқалай берілді, не затқа сен есеттің? Бірінші лей мұны Рима Исмаиловнаны айтқандай, балықты көшіргімен соны мұны кітап етіп шығарғым келеді. Салой құлықты да саға сенемен мұны сен редактор болақсында енді біраз бір қорқынышты болды. Не десең, атақлы шайырымыз соны ару етіп балаларға еткермеге яваплы құлық. Сон үшінде мұны бірге сөйлесіп Артур Зитляужев, бізім неміз суретшіміз, келісілі суретлер таптық басында, кесік-кесікке бөлінген ерлеріне салдық соны. Оннан соң мұны әріплерге, әріплерін ару етіп, үйкен етіп, балалар оқығанды етіп, соғырға есеттік. Сонды құлықты жүргіздік, оннан соң баспайы вердік книгамызды. Сау болыңыз. Сөйле болса, мен сізді, бізім телеқараушыларды Ноғай сөзлігі, ер сауғасы деген рубрикаларымызды қарама шақыраман, соң студияға қайтып хабарласармыз. Ноғай сөзлігі. Дуадақ. Драфа. Ер тұрман. Седло и конская сбруя.
Ителгі. Сокол сапсан. Йорға. Иноходец. Тамбыз айының 20-сында Еркин халқы ауылынан Ильястың қызы Сурия Утакаева 60 жылдық мерекесін белгілейді. Біздің таң ем ярасқанамызға Алла Құдай ұзақ өмір, саулық, насыплі күнлер көп берсін. Юрегің бірде шанышпасын, көңілің төмен болмасын. Қайдай әлде де біз сенің юқларың қасындамыз. Құтлайдылар қызы Светлана, Киев Рустам, Олы Аслан, енлер Энвер, Хамид, Утакаевлар, Эльгайтаровлар, Эм Межифлар. Сурия, бұйыр, сізге сауғаға. Беру арқалы Еркен Юрт ауылының саз мектебінің етекшісі Фатима Бекмуханова да йоғары атқа тиіслену мен ақ юрегіміздің құтлаймыз деп язадылар Еркен Юрт ауылының маданият құлықшылары. Қысқа яқылыға Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы маданият құлықшысы деген ат берілген. Фатима, біз құтлауларға қосыламыз, ем бұйыр, тек сізге. Thank you.
дала. Эртеш судан акермана. Давай атлар тегесете. Яхшы мыннан сөйлесең, балға сікер қатқандай. Яман мыннан сөйлесең, итке сүйек атқандай. Халқ айтуы ақиқат деген рубрикалы қараймыз. Халқ айтуы ақиқат. Алпыс пыннан юықты йортқан білер. Ашшы мыннан татлыды татқан білер. Разницу между далью и близостью знает тот, кто прошел этот путь. Разницу между соленым и сладким знает тот, кто это попробовал. Арыган атқа қамышы ауыр. Усталому коню плеть тяжела. Деңізге қарт ақай йол алды. Толқынлар үршіккен, бұлғанған, шақырады алтын балықты, балығы қалқылдады шықты, саға не керек атай?
Сыйлуу юлдаштар, яны эсиңизге саламан, бүгүн менде конакта Рима Утемисова, эм Асият Кереева, бүгүн биз Александр Сергеевич Пушкиндин балык эм балыкшы деген эртегиди ногай тилине аударган адем менен Рима Исмаиловнаны расамыз, ага жардам эткен, икон жардамын эткен Асият Кереева менен кабарласабыз. Солду да Рима Исмаиловна. Эне сол көшүрү кулук акында айтканда, алтын балык сизге жардамын эттиме бул кулукту бажармага? Калай өттү, жеңил эдиме? Мине бааны айттыңыз бир имадын ишинде деп. Сөзүңүзгө көрө жеңил берилген сол тулбу? Жеңил эди. Көшүрмөгө жеңил эди. Неге десе мен алтын балыктын эртегисин балалай сүйөмүн. Онун маанеси да терең. Оны икона демде, кичке демде бирдей этип билмек керек, маанисинде аңламак керек. Мине жашоодо адам бар затына канагат этип сүйтүп жашамак керек. Мында мине адамдын небеси озганы акында айтылады. Эм небеси озса адам жолдон кыйшаяды, эм насип таппайды. Сол насипсиз болуп басланган болса жашоо сол насипсизге келеди. Неге десе тапкан затына токтоп билмейди, канагат этип билмейди. Кутурады, ногайша айткан заманда. Сонун үчүн жашообузда жаш адамда болсун, карт адамда болсун шүкүр деп жашамак керек, кутурмак керектүү. Сонун үчүн мага жеңил эди уну көчүрмөгө. Неге десе адамдар сону өзүнө мына орусча айтканда закон этип жашаса насиплүү болок ар бир адам. Сау болуңуз. Калай дурус ойлор. Асият, мине сен айтканда өзүң бажарган кулугуң акында айтканда мындан алдын да сен не зат эткесин кайдай мине журналдарды болсун верстка кулугун каймыр технический редакторлук кулугун бажаргасын. Мындан алдын да бир нече китеп эткемин. Биринчи китебимди айтпап элекпин, аны мен биздин балалар үчүн жазуучумуз Аскер Виссарионович Киреев, Маметекей журналынын биринчи редактору. Сонун биринчи китеп деп өзүмгө санайман, ал Алтын сандык. Сонун бирге аны кеплеп, жараштырып, аны баспа бергенбиз. Сол китепти өзүмдүн биринчи кулугум деп санайман. Сонун мине сонадан басылган, ой үйрөткөн, көтөрө мине айткан затларын сөйлөшү эсимде сылап, кулугумда кулланып барамын. Соңгу заманларда мына бир шай артта Насыпхан Азизовна Дауловнанын икон книгасы чыкты, китеби. Онда да мына ул аталык кабылдын катнашуучуларынын акында жазган, алмактуулукларын киргизген, ода икон китеп болуп чыкты мына жаңыларда. Ондон соң ондон алдында бир неч книга мына Рима Исмаиловнанын чыгарганбыз. Биздин жазуучуларыбызга, шайырларыбыздын ятлауларынан бірнеше кітабым бар етілінген болды. Машалла. Асият, қалай ойлайсыңды? Бүгін Рима Исмаиловнаға тілек саламыз ба? Бізге балық, ем балықшы деген ертегідің бірнеше үзіклерін естірмеге. Тура. Міне, Асият Кереева алтын сандықтан басыламан дейді. Алтын сандықтан алтын балыққа көшкен мен әрбіріңіз яшауыңызда со алтын балықты қолыңызда сылағаныңызды сағынамын. Сау болыңыз. Александр Сергеевич Пушкин, балықшы, эм балық ақында ертегі. Яшаған қартақай құртқасымын, тура көк деңіздің ойында. Маңазыдай үйде ярлылықпан, 33 жылдың бойында. Елімімін балық сылаған ол, құртқасы болса үйін тараған. Бір кере елімін таслаған ол, артына сазлығымын шыққан. Басыннан қайтарып еберген ол, деңізден өлөнүмен қайтқан. Үшінші кере яны атқан ол, елімға бір балық тек қапқан. Эм бұл айту ол, алтын болған, ақайға тілегін ол салған. Сен ебер мені, мен кетейім, деп адем тілінде сөйлеген. Ақыңды мен баға төлейім, не айтсаң да соны етейім. Ақайды састырды әжейіп. 33 жылда көрмеген, балықты ол сөйлеп естпеген. Алтынды ол атты деңізге, ақыңды да төлеме деді. Еберемен сені юзбеге, деңіздің суында кезбеге,
бар, алланман юне денгизге, деп акай йол алды юне. Карт акай курткага шалт кайтты, ажейп акында сөз айтты. Бүгін мен ысладым бір балық, эм болай туыл, алтын балық, сен ебер мені, мен кетейім, деп адем тілінде сөйледі. Ақыңды мен баға төлейім, не айтсаң да соны етейім, айтқанын құлаққа аспадым, ебердім мен оны деңізге. Сен берлі, қолайсыз, пайдасыз, деп құртқа алынды қартына. Еш бір зат алмадың балықтан, бір олық та болсын сен алсаң, олығым ярылған деп айтсаң. Деңізге қартақай ел алды. Толқынлар ойнақылап шайқалды. Шақырып басылады балықты. Балығы қалқыды да шықты. Саған не керекен, айт, ақай. Төменгі үйіліп қарт ақай. Мен тілеймін, ая мені сен. Қосағым маға бек еліккен. Йоқ, яшау маға ол құртқадан. Ярықсыз сау олық керекен. Бізікі ярылған кесекке. Яуаплайды алтын балығы. Сен қайғырма, ақай, қайт үйгі, болаяқ сау олық та сенде. Қайтқанда олтыры қосағы, алдында яп яңы олығы, сыпаты шырайы ашулы. Сен берлі, қолайсыз, пайдасыз, олықтың яңысын әкелдің. Бір олық не болсынды маға, кет, йөне басынан деңізге, сен маға үй тіле балықтан. Деңізге қартақай йол алды. Толқынлар үршіккен, бұлғанған. Шақырады алтын балықты. Балығы қалқыды да шықты. Саған не керекен, айт, ақай. Төменгі иіліп қартақай. Мен тілеймін, ая мені сен. Қарт құртқам менің бек етіскен. Тынышлық йоқ маға құртқадан. Құртқамға яңы үй керекен. Яуаплайды алтын балығы. Сен қайғырма, ақай. Қайт үйгі. Болаяқ яңы үй десенде. Қарт қайтып келгенде қараса, үйінен еш бір зат қалмаған. Алдында яп ярық үймекан, іргесі кербіштен қаланған, ауызы еменнен ясалған, құртқасы терезе түбінде бақырып қышқырып отырған. Сен берлі, қолайсыз, пайдасыз, не қайырмаштақ үйден маға. Айт барып сен алтын балыққа, болмайман құлықшымен енді. Айт, қайсы ерім кем бекеден. Деңізге қартақай йол алды. Деңізде тынышлық йоғалды. Шақырады алтын балықты. Балығы қалқыды да шықты. Саған не керекен, айт, ақай. Шал басын төменгі қарт иіп. Мен тілеймін, ая мені сен. Құтырған бек құртқам алжыған. Тынышлық йоқ маға құртқадан. Ол қара құлықшы болмайман. Үйбике боламан, деп қойған. Яуаплайды алтын балығы. Сен қайғырма, ақай. Қайт үйгі. Ол қайтты үйіне құртқаға бір икон шарлақ үй алдында. Құртқасы босамақ янында. Үйінінде бағалы шонтығы, басында парчадан яулығы, мойнында ынжы тас мойшағы, қолында білезік алтыннан, етіклер қызыл сақты яннан, алдында шалыс қырқұллары болғалайды құртқа қолларын. Сен арусың ме бекем менім, деп сұрайды қарты еңкейіп. Айт, толды ма юрек мұрадың? Құртқасы ақайға екірді, аранға атларға еберді. Күн кетеді, юма екінші, берлісейді қарттың пішесі. Тынышлық таппайды балықшы. Бөс әт барып айт балыққа. Мен бездім үйбеке болудан, мен еркін хан беке боламан. Қарт ақай үрейі ұшқаннан. Сосы сен у қаптың ма деді. Бір сөздің мәнесін сен білмей, күлкіге қалмай ей есіңді. Құртқасы алынды, шапшыды, байының яғына да шалды. Сен кімге арттырып сөйледің, қасындасың сен біл бекедің. Әрулікпен ене деңізге, еріссең қас болар езіңі. Сау болыңыз, Рима Исмаиловна. Қызыққан адемлер, бұл журналды балық, ем балықшы, ақында ертегі дегенді, алып, оның ұзын, ақырын өзлері оқыма болады. Рима Исмаиловна, сау болыңыз. Сіз сүйінішілі хабарман келіп, бізбен бөліскеніңізге. Менің ойымша, бошығарма, бала, бау, мектеп, оқушылар арасында кең айылып, сосы тілімізді сақылауға, тілімізді өрлендіруге, балалар арасында тілді янландыруға икон қосымын етер деп білемен.
абызым беруімізді «Ноғай сөзлігі» деген рубрика бардырады. Ноғай сөзлігі. Кебенек. Пастуша войлочная накидка. Кегей. Спица в колесе. Кермен, керман. Крепость. Кешене. Мавзолей, склеп. Түнеуінлерді Россиядың күніне бағыслап, Қарашай Шеркеш республикамыздың басшысы Рашид Темрезов юртымыздың тиісті адамдарына сыйлатлар берділер. Олардың ішінде Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы артисті деген жоғары атты Ноғай драма театрының артисткасы белгілі ерші Майя Рамазанова. Еркін Юрт ауылының мәдениет құлықшылары, іс бойынша достары Майя Рамазановады ақ жүрегінен құтылайдылар. Яратушылығында етімсілерді, яңы ерларды сізден сақлайдылар. Біз құтлауларға қосыламыз. Майя, бұйыр, сізге сауғаға. Ертеңді қозғатта, шықты қалаға атай, қатып түз жүрісімен, алды да жүр артта Ертен өзінің 20 айлығын Яңы Оренгой қаладан Хасанның қызы Залина Утакаева белгілейді. Яшауын қуанышқа толсын, жолын кең ем ашық болсын, қасында тек сенімлі адамдар болсынлар. Бізім ярасық ем ақылы қызымыздың бары ниетлері яшауға енсін. Құтлайдылар атасы Хасан, анасы Лариса, айесі Роза, тетейлері Марина ем Сурия. Неге кино, неге кино?
Аяулы бауырдасылар, кеш яхшы болсын юрт деген беруімізді бітіреміз. Есіңізге саламан, енді бұ программа келейік, дүйсен бүгін шығайық. Солды да, біз көрсеткендей, біз айтқандай хабарларыңыз бар болса, яды қардаш қауымды ерман сауғалама ниет етсеңіз, көп кешіктірмеңіз. Мен болсам, сізбен аманласамын, көріскенше.